Бағдаттың ақштағы елшілігіне кезекті соққы жасалды. Израильдің мәліметі бойынша Иранның қауіпсіздік басшысы Лариджани деген адам өлтірілді, және Трамп ары қарайда НАТОға мүше мемлекеттерден Ирандағы қақтығысқа араласуын сұрап жатыр. Бірақ Европада НАТОға құрам елде әрине Трамп бастаған Иран-Израиль ақш соғысына қатысуға асығар емес. Және Зеленский қазір Лондонда жүр, патшамен кездесті, және Украина күніне 2000-ға жуық дронның жасап жатқанын мәлімдеді. Армысыздар ағайын, сәлем достар, есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл ана тілдегі, қазақ тілдегі ақпараттың алға қарай жылжуына көп септігін тигізеді. Олай болса, кеттік. Иран, Израиль ақш арасындағы соғыстың басталғанына 2 апта толды. Бұл арада әрине Иранның, әсіресе Тегерандағы негізгі әкімшілік және әскери нысандарға Израильді және ақшта қатты соққы жасап жатыр. Иранда қарымта жауап ретінде әрине көрші елдерден бастап Біріккен Араб Әмірліктері бар. Сол елдерге өзінің дрондары мен баллистикасын жіберуде. Мысалы, Бағдаттағы ақштың елшілігіне де осы кезекті соққы келіп тиді. Бірақ Израиль соңғы уақытта әсіресе Иранның басшылығы ликвидация жасауда өте қатты белсенділік танытып жүр. Оның ішінде мысалы күні кеше ғана қауіпсіздікке жауап беретін Лариджани деген қауіпсіздік басшысы өлтірілді, және бұл осы Ирандағы биліктің ең басты фигурасы саналатын мықты тұлға. Бұл ақпаратты әрине Иран тарапы расталған жоқ, керісінше Лариджани өлген жоқ, хат жазды, міне оның тірі екенін айғақтайтын дәлелдер бар деген сияқты ақпарат таратуда. Жалпы Иран әрине өзінің басшылығында өлген адамдарды көбінесе ресми түрде растауға асықпайды. Оның ішінде жаңағы Хаменеидің ұлы бар, оның да астыртын түрде ауыр жарақатпен Мәскеуге аттанды деген ақпарат жазылды. Бірақ Иран тарапы әрине бұл адамның қандай да бір жаңағы Али Хаменеидің ұлы қандай да бір жарақаты бар, жоқ екенін әлі растаған жоқ. Ал Лариджани деген тұлғада Путинмен өте қатты кездескен, екеуі ортақ суретке түскен сәттері бар. Және қайталап айтам, Иран тарапы әрине Лариджаниннің ликвидацияға ұшырағанын әлі толық растаған жоқ. Және Трамп ары қарайда Ирандағы соғысқа, жалпы НАТО елдерінің осы соғысқа араласуын талап етуде. Бірақ Европа болсын, НАТОға мүше елдер, көбінесе Европаның ішінде әрине бұл соғысқа араласуға әлі асығар емес. Өйткені бұл ірі үлкен мемлекеттер арасындағы ашық соғысқа айналып кетудің қаупі бар. Сондықтан Испания болсын, және Франция болсын, Италия болсын, Италияның премьер-министрі ашық айтты, біз ешқандай соғысқа қатыспаймыз деп. Әрине, ал Трамптың айтып отырғаны мұнай нарығын жаңағы тұрақтандыру қажет. Ол үшін әрине НАТОның елдері осы Иранды және атқылауға көмектесуі қажет. Атқылау болмаса да өзінің қаруын беруге. Испания, білесіздер, НАТОға, Трампқа да ашық айтты, біздің қаруымызды Иранға қарсы қолдануға біз тыйым саламыз деген. Сондықтан қазір енді Израиль әрине олар Иранның басшылығын барынша көзін жоюға тырысады. Өйткені қазір күнге дейін әрине Иранда режим әлі құлаған жоқ. Осы мезетте Зеленский қазір Ұлыбритания Лондонда жүр. Ол жаңағы осы принц Чарльз, патша Чарльзбен кездесті, және Лондонда жасаған мәліметі бойынша Зеленскийдің қазір Украина күніне 2000 дрон өндіреді. Бұл өте үлкен сан. Сондықтан Зеленскийдің мақтанатын жөні бар, және Зеленский келісімшарт отыруға дайын екенін мәлімдеді. Білесіздер, Ұлыбритания қазір Трампқа да осы көмектесіп жатыр өзінің қаруы бойынша. Әрине ол үлкен көмегін беріп жатқан жоқ, бірақ осы елдердің ішінде әрине бірінші болып Иран жаққа қарай өзінің кемесін жіберген
мемлекеттердің бірі. Ал Зеленскийдің дроны қазір енді мақтауға тұрарлық. Мысалы, Ресейдің пропагандалық бақ құралдары Украинаның дрондарына басымызды иеміз деген форматта, әрине бақ құралдар, мысалы пропагандалық бақ құралдар Украинаның дрондары шынымен мықты деп мәлімдегені бар. Өйткені нақты жаңағы локалды түрде әрине дрондар өте қатты мықты қызмет атқарады. Мысалы, нулевая линия деген бар соғыс майданында, ол бірінші линия, жаумен жау бетпе-бет келген кезде пехотаның қайда келе жатқанын алдын ала дрондар ғана көре алады. Мысалы, соғыс линиясы 1000 шақырымға жететін болса, онда 150 000 әскер болса, әрине 1000 шақырымды толығымен 150 000 әскердің өзі бақылай алмайды. Дрон ғана осы майдандағы шекараны көруге алдын ала, және пехотада Украина шекарасына кірген орыс әскерлерін дәл тікелей форматта, онлайнда Украинаның дрондары қазір осындай қызмет атқарады. Сондықтан да Зеленский өзінің 200-ге жуық әскерін, дронның жаңағы мамандарын осы таяу шығыстағы жағдайды тұрақтандыруға жіберді. Тұрақтандыру болғанда Иранның дрондарын қағып алуда әрине Украинаның әскеріне қазір алдына жан салмайды. Өйткені 4 жылдан бері Иранның Шахет деген дрондарын атып келген. Ал Ресей, білесіздер, Иранмен келісім жасап, осы талай жылдан бері, 4 жылдан бері осы Иранның Шахет дрондарын сатып алып келген болатын. Ал Украина әрине бұл дрондарды атып қағуда өте қатты шебер. Сонымен Ресейдің пропагандасы Украина дрондары туралы не деді? Қазір мен сіздерге үзіндісін салам. Останавливаются боевые действия. Что сделает Украина? Они, высвободившиеся все финансы, сразу перекинут в дроны, в разработку дронов и так далее. И они сделают... Они там, к сожалению, хороши. Да, они вот именно в тактических дронах, это мое личное мнение, они нас обыгрывают. Именно в тактических дронах, там условно на дистанцию там, от 0 до 30, все-таки Украина покачественнее у них, потому что они сразу сделали ставку, год назад, на выбивание пехоты, а пехоту ты, извините, геранью, не заменишь. Не убьешь. У нас... Сонымен Зеленский мақтанатында, дрондары мықты, Украинаның өйткені 4 жылдан бері әбден шеберлігін шыңдаған, және Starlinkке қатысты дауды білесіздер. Қазіргі күні Илон Масктың және Украинаның қауіпсіздікке жауап беретін министр обороны Михаил деген жас жігіт, сол 2 жылда әйтеуір жүріп, осылай қол жеткізді. Енді Илон Масктың Starlink'ін тек қана Украинаның әскерлері қолдана алады, және Starlink Украинада бар. Ресейде Starlink жоқ. Starlink деген ол интернет, сол аймақта тұрған, көбінесе осы Украинаның әскерлеріне Starlink қосылған кезде, оған орыс әскері де қосылып, дрондар шайқасы қатты жүретін. Енді қазір тек қана ақ тізім жарияланды, яғни Starlink'ті қолдана алатын Украина әскерлерінің тізімі берілген. Сол тізім бойынша әлде соғыс жүреді. Ал соғыста ең маңыздысы ол байланыс екенін білесіздер. Өйткені байланыс болса, жаудың қай жерде жүргенін, қандай жүк алып бара жатқан, қай жерге енгенін, соның бәрін көруге болады. Және Зеленский Европада да жүрсе де, Лондонда жүрсе де, әрине осы дрондарын айтып, келісім шартты кеңейту үшін және инвестиция тарту үшін осындай қаруын әрине мақтан тұтады. Және қазір Фламинго деген қару бар Украинаның, ол 1000 шақырымнан 3000 шақырымға дейін жерді еңсеруі тиіс деген. Әрине бұл Мәскеу үшін өте қорқынышты жағдай, өйткені 3000 шақырым деген ол қару шынымен де Мәскеудің төріне жетуі мүмкін. Енді оны алдағы уақыт көрсетеді. Ал қазір бойынша енді Израиль мен Ливан арасында да қазір қақтығыстың жүріп жатқанын білесіздер, және Хизбалланың белсенділігі артты. Сондықтан Израиль Ливанның оңтүстігіне әскер енгізді. Енді екі ел арасындағы қақтығыс одан ары өршуі мүмкін. Және Газа маңындағы тағы бір қайғылы жағдай, Газадағы гуманитарлық апат артып, және Газада қайтыс болған адамдардың саны 72 000-нан асып отыр. Пәкістан Кабулға соққы жасады, ал Ауғанстан мұны ресми түрде
айыптады. Әлемдік жаңалықтар осындай. Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты да соңғы мәліметтерді жеткізіп отырамын сіздерге. Дронның ары қарай келісім шарты қалай болды Лондонда, бұны келесі шығарылымда міндетті түрде айтамыз. Сіздердің тараптарыңыздан комментарий, арнама жазылыңыздар. Мұның бәрі ана тілдегі ақпараттың алға жылжуына мол септігін тигізеді.